Мәскеуде 7-ші халықаралық туристік көрме өтті. Шараға әлемнің 30 шақты мемлекеттері қатысқан. 3 күнге созылған көрмеге еліміздің де өкілдері қатысып, көрікті мекендерімізді дәріптеп қайтты. Бір өкініштісі, отандық туризмді дамыту қай мемлекетте болмасын қазір өткір мәселеге айналып тұр. Өйткені азаматтардың дені жергілікті жерден гөрі шет жаққа барып демалғанды ұнатады. Мұндай шаралар арқылы табиғаты тамаша аймақтарды таныстыру көпшіліктің қызығушылығын арттырады деген үмітпен ұйымдастырылуда. Көрмеге келгендер қазақтың 80 көл, Кербез көкше, Же жанаты Жетісуы мен құнды қорықтарына қанықты.